Құрметті Мақсұт Құсайынов атындағы дарынды балаларға арналған мектеп-интернаттың сүйікті оқушылары, ата-аналары және ұстаздары. Биыл ғұлама ойшыл қазақтың бас ақыны Абай Құнанбаевтың туғанына 175 жыл толуына орай республика көлемінде ауқымды іс-шаралар өтіп жатқаны белгілі. Соған өз үлесіміз қоспақ ниетпен мектебімізде шын хакім асыл баға жетпес атты онлайн марафон өткізген болатынбыз. Гуманитарлық пәндер бірлестігінің мұғалімдері ұйымдастырған осы шара, осы бастама сіздер тарапыңыздан үлкен қолдау тапты. Ұлы ақынға құрметін көрсету мақсатында белсенді болған ұстаздарымыз, тәрбиешілеріміз, оқушыларымыз және ата-аналарымызға шексіз алғысымызды білдіреміз. Марафонның бағыттары бойынша 100-ден аса жұмыс түсті. Ақынның өлеңдерін, күйлерін ата-аналармен бірге 3 тілде видеолар түсірілді. Сонымен қатар ақынның қара сөздері талқыланып, оқушыларымыз өздерінің қолмен жасаған бұйымдарын Абайдың 175 жылына тарту етті. Осы сайыстардың жеңімпаздары мен белсенді болған қатысушыларға дипломдарымыз дайын, сіздерге жолданады. Марафонымыздың тағы да бір маңызды шаралардың бірі Абайды білмек керек ойлы жасқа тақырыбындағы белгілі абайтанушы ғалым Омар Жалиұлымен кездесу болды. Байқаудың соңғы бөлімінде артық білім кітапта ерінбей оқып көруге деген ұлы ақынның өсиеті мен Мұхтар Әуезовтің Абай жолы 1-ші томынан кітап оқу сайысы өтті. Осы сайысқа мектебімізден 163 оқырманның қатысуы бізді қуантты. Жарыстың шарты бойынша 3 категориядан, яғни ата-ана, оқушы, мұғалімдер арасынан топ жарған бас жүлде иеленген қатысушыларға сыйлық ретінде планшет табыстаймыз деп уәде берген болатынбыз. Осы планшеттер келді. Ендеше жеңімпаздарды атап өтейік. Оқушылар арасынан бас жүлде иеленген Тоқашева Данагүлді құттықтаймыз. 9Б сынып оқушысы. Ата-аналар арасында топ жарған Жалимбетова Альмира апайымызды құттықтаймыз. Және де ұстаздар арасында бас жүлдені иеленген Күнмайгүл Смадиярқызын құттықтаймыз. Сіздерге осы планшеттер әсіресе қашықтан оқытуда пайдасы тиеді деген ойдамыз. Марафонның басты мақсаты Абай мұрасын үштік одақта насихаттап, бірлесіп ынтымақтастықта жұмыс істеу болатын. Сол мақсатымызға жеттік деп ойлаймын. Баршаңызға рахмет. Абай мұрасы рухани биіктікке жетелейді, саналықты тәрбиелейді. Жастар үшін әрдайым темір қазықтай бағдар беретіні сөзсіз.